Алматы облысы тағы да тасқыннан зардап шегуі мүмкін. Ұйғыр ауданындағы Шарын өзені қазірден-ақ жақын маңдағы ауылдарға қауіп төндіріп тұр. Сондықтан жергілікті жұрт қапқа құм, тас толтырып, қолдарынан келгенше қорғанып бағуда. Бірақ арнасын асқан өзен суы аулаларға жайылып, жертөлелерге толып кеткен. Осыдан кейін аудандық прокуратура қызметкерлері барлық бөгеттерді тексерген. Нәтижесінде ешқайсысы талапқа сай келмейтін болып шыққан. Тұрғындардың көктемгі тасқынға дайындығын көріп қайтқан тілшіміз Диас Нұрақын тарқатады. Ұйғыр ауданының тұрғындарын олардай шулатқан Шарын өзені міне мынау. Бірнеше ауылды басып өтетін өзен суы күн жылығалы күрт көбейіпті. Қыстай қатқан мұз еріп арнасынан аса бастаған. Ауыл тұрғындарын алаңдататында осы. Сондықтан атқамінерлер күн түндемей су деңгейін күзетіп өзен жағалап жүр. Үйлердің арт жағын агроттардың су уже алып жаңағы қоршауларың даже суға түсіп не ағып кетіп баратыр. Сол себептен шұғыл түрде осы мәселе бойынша бірдеңке жасау керек. Со өзімізде мынау бекер қарап тұрып жатқан жоқпыз. Ал тұрғындармен жаңағы өзіміздің фармерлеріміз бар, қаптарын дайындап, техниканы дайындап қадағалап тұрмыз. Көктем келісімен күндіз күлкіден түнде ұйқыдан қағылатын қараша халықта қарап жатқан жоқ. Олар құмтас түсіріп қызыл судың арнасын қымтап жатыр. Шыдас бермейді, өйткені құм ғой бұл енді. Мына келген сулар жаңағы шетінен ағызып кетіп жатыр. Енді соны жаңағы биіктеп, өнеңгөн жағы ұзартып, соның ішінен жасауға кішкене үкіметтен қаржы бөлінсе деген ойымыз бар. Біз көпшіліктің атынан. Су дегенің басып жатыр. Ана үйдегі подвалдардың барлығы су. Әлгі жазда жинаған жемістеріміз бәрі сасып кетті, шіріп кетті. Бала шағамыз бар барлығымыздың. Бекер жүрген адам жоқ, қолымыздан келмей техника жоқ. Тұрғындардың түн ұйқысын төрт белген өзеннің арнасын бекіту үшін 2011 жылы 63 миллион теңге бөлініп, 600 метрге жуық бөгет салынған екен. Енді соны әрі қарай созуға тағы да 240 миллион теңге қаражат керек көрінеді. Сонда ғана судан келетін қауіптің беті қайтпақ. Бірақ әзірге оған бас ауыртып жатқан бірде бір басшы жоқ дейді тұрғындар. Сондықтан олар тілсіз жаумен өз беттерінше күресіп көрмек. Ауыл тұрғындарының көктемгі тасқынға деген дайындығы еріксіз езу тарттырады. Себебі сасқан үйрек артымен жүзеттемекші. Мұндағы жұрт қызыл суға дайындықты ертерек бастап кеткен. Яғни мынандай қаптарға мынандай құм тас толтырып сонымен бөгет жасамақшы. Алайда бұл көктемгі тасқын кезінде ешқандай да көмек бермейді дейді мамандар. Тасыған су тасқара судан бөлек Шарын ауылында айналып өтпейді. Тұрғындар қызыл судан қорғану үшін малдың қиынан бөгет тұрғызыпты. Алайда прокуратура қызметкерлері оның ешқандай талапқа сай келмейтінін айтып дабыл қағуда. Қадағалаушы орган өкілдері аудандағы жеті бөгеттің бірде-бірі берік емес екенін анықтаған. Оларды қалпына келтіру үшін аудан әкіміне ұсыныс хатта жолдапты. 30 күн ішінде осы олқылықтың орны толмаса жауаптылар жазаға тартылмақ. Биылғы жылы аудан көлемінде 2 метрге дейін қазір таудың етегінде қар жатыр. Жаңа мұздың қалыңдығын өздеріңіз көрдіңіздер, мына 2 метрге дейін мұз қатқан кейбір жерде. Соның өзі мынау жақын күнде мынау күн жылып кететіндей жағдай болса, бұл жаңағы қолдан қидан жасалған дамбыны толығымен алып, елдің ішінде қауіпті жағдай туғызуы мүмкін. Апаттың алдын алу үшін ауыл-ауылды аралап жүрген прокурорлар бүгінде барлық бөгеттерді бақылау алған. Тіпті төтенше жағдай қызметкерлерімен күнде ақпарат алмасып, ауыл тұрғындарымен жиі жиын өткізіп тұрады екен. Себебі 2011 жылы дәл осы Шарын ауылындағы 250 үйді су басып қалған болатын. Ол кезде ауыл әкімі қызметінен қуылып, аудан басшысы қатаң сөгіс алған. Ал апаттан кейін төтенше жағдайлар министрлігі бөгет салуға 300 миллион теңге бөлеміз деп уәде еткен. Бірақ сол қаржының 60 миллионы беріліп, бөгет құрылысы аяқсыз қалыпты. Соның салдарынан көктем сайын тасқын төніп, тұрғындардың тыныштығын қашыруда. Диас Нұрағын, Шухрат Акчурин, 7 арна, Алматы облысынан.